Доброй ночи еще раз. Да. Вот буквально на днях мы снимали здесь видео, да, мы говорили о том, что здесь изначально был некачественно проложен асфальтное покрытие в прошлом году, да. Теперь у меня обращение к акиму области Булату Ураловичу. Булат Уралович, сіз осы жақында мына жерге келдіңіз, иә, поручение бердіңіз. Осындай в определенные сроки бәрі біту керек. Біріншіден, алдына біз түсіріп кеткенде, біз өзіміз группамызға жібердік. Біріншіден, мына жерде мына железнодорожный пути, да, мына жерде пойыз өтеді, жаңа біз түсірдік. Мына жерде вообще пластиковый настил болу керек, ол біріншіден, да, не бетон, потому что нету гарантии того, что через некоторое время бетон не разрушится. Из-за этого сол үшін там, где проезжая часть, пластиковый настил салады. Ол бір. Екіншіден, алдында бізге подрядная организация айтты, енді сол подрядчик бәрі осы жерде жүргенде, сонда бізге айтты: біз мына жерге бетон құямыз, бүйтеміз, сөйтеміз. Енді қайда бетон? Мен, во первых, құйып жатқан бетонды көріп жатқан жоқпын. Мына просто тек ПГС-ті сепкен, мына салған, мына ПГС-ті, да, сосын үстіне просто водой полили. Никакое бетонное покрытие я не вижу. Сосын мына жерде вот. Вот здесь вот тоже это дорожная часть. Мына көрініп тұр, что здесь тоже дорожная часть. Енді бұлар қалай мына жердің бәрін жасап, мына жердің бәрін осылай қылып тастап кеткен, ол қалай? Сонда мына жер привязка қалай болады? М? Вот у меня вопрос. Мына проезжий частьке именно мына жер привязка қалай болады? Мына жерде былай істеп кеткен, мына жерде былай істеп кеткен. Ол қалай болса да солай жасап жатқан жұмыс қой. Сосын у меня вопрос к щебенке. Мына қараңыз, мына жерде мынандай отсев дейтін щебенка сепкен. Обычно такую используют, когда прокладывают тротуар. Тротуарға былай бұлар дейтін кәдімгідей крупный щебенка салған, көрініп тұр мына жерде қазір. Мына. Мына крупный щебенка салған. А жолға неге отсев салған? Вот осындай менде вопрос: отсев неге салған? Мына көрініп тұр ғой, мынау дейтін мынандай покрытие бола ма, не? Мына. А? Қалай мынау, мына жерде привязка қалай болады мына жолмен? Это же тоже проезжая часть. Қалай привязка, қалай болады? Осы ма жасап жатқан жұмыстары? Сосын мына жердегі щебенка қайда? Вообще жоқ қой. Мынау алдыңғы жылы салған жол ғой. Біз алдында түсіріп кеттік мына жолды. Мына уже бәрі не істеп жатыр уже. Мына жердегі щебенка қайда? Ана жерде привязка қалай болады? Неге мына жердің бәрін жасап жасап, именно мына жерді неге тастап кеткен? Нет слов, одни эмоции, конечно. Мы на протяжении, я на протяжении долгого времени уже ездю по городу, смотрю вообще, как ведутся у нас ремонтные дороги, ремонтные работы по дорогам. И много чего узнала, конечно, но вот. Вот. Мына жеріне здесь что, так и останется? М? Почему равномерно қылып неге салмаған? Это же проезжая часть. Неге равномерно салмаған? Неге қалай болса да солай салған? Что они завтра сюда засыпят? Просто песок? Что они завтра здесь собираются делать? Здесь уже понятно. Якобы они сюда залили бетон. Хотя это просто ПГС. Мындай уақ немен. Мына жердің бәрін жасап кеткен. Мына жерді қалдырып кеткен. Ну, здесь видно, что здесь нету никакой ни ПГС, ни щебенки, ничего. Просто грунт. Үстіне мынандай қылып не сеуіп кеткен ана бана. Мындай уақ. Атса. Вот. Вот солай. Вот так у нас проводится, в общем, работа по данному участку. А что касается, еще раз хочу добавить, что касается данного покрытия, мына жерде мен бана түсіріп кеттім. Былай пойыз өтіп кетті ғой енді күніне. Очень много состава будет ездить здесь. Где гарантия того, что данное покрытие не разрушится? А вообще по стандарту здесь должен быть пластиковый настил. Не бетонное покрытие, а именно пластиковый настил. Оны салмаған. Просто тупо тек щебень қойып тастаған. Вот. Вот солай.